Шамалғандағы апат кезінде жедел жәрдем келгенше ес түссіз жатқан қызға алғашқы медициналық көмек көрсеткен Андрей Пономаревке барша қазақстандықтар алғыс айтуда. Әсіресе қос бүлдіршіннің анасы құтқарушыларына дән риза. Егер Андрей Пономарев болмағанда, бір қызы дәрігерлер келгенше оқиға орында өліп кетуі мүмкін еді. Бейбіт күннің батыры арна тілшілеріне сұхбат берді. Эльмира Жәнібекова періштесін аман алып қалған адамды табалдырықтан көз жасына ерік беріп қарсы алды. Айтуынша, бұл кісі отбасының мүшесі болып кеткен. Өйткені Андрей Пономарев басқалар видеоға түсіріп абдырап жүргенде, қызына алғашқы көмек көрсеткен жалғыз жан. Сол күні ол апат болған жерде жақын маңда жүрген екен. Я не знаю, как отблагодарить больше. Пусть Аллах вас сопутствует всегда. Если они останутся живы, для меня это уже благодарность. Қызды құтқарған ер азамат халықаралық Қызыл Крест қозғалысының қызметкері екен. Алғашқы көмек көрсету бойынша тәжірибесі бар болып шыққан. Апат болған кезде мен де басқалар секілді кептелісте тұрған едім. Қатты соққының дыбысын естігесін бірден көліктен далаға шығып, автобус жаққа бардым. Дәл рельстің жанында екі қыз жатыр екен. Маңайында адамдар көп болды. Мен шұғыл көмек көрсете бастадым. Андрей Пономарев қыздардың қасында аналарының болмағанын айтады. Біреуінің қолы сынған, ал екіншісі қозғалмай жатты дейді ол. Увидел, что две девочки лежат. Алдымен үнсіз жатқан қызға көмектестім. Шамамен 3-4 жасар болу керек. Жүрегі соқпай тұрды. Оның үстіне дем алмай жатты. Бірден кеудесінен басу арқылы жүрек өкпеге реанимация жасадым. Жүрегі соға бастағанда келесі қызға қарай бет алдым. Менің ойымша кез келген адам алғашқы медициналық көмекті білуі тиіс. Мен соққы болған кезде жүргізушімен бірге терезеден жолдың келесі бетіне ұшып кетіппіз. Барлығы қасқағым сәтте болды. Дәрігерлер келгенше маған ешкім тиіспепті. Қыздарыма алғаш болып көмектескен Андрейге мың алғыс. Оқиға орнына жедел жәрдем шамамен жарты сағаттан кейін келген. Қазір екі қыз да ауруханада. Кішкентайы комадан шыққанмен жағдайы әлі де ауыр. Қайғыдан қан жұтқан отбасы өздерінің құтқарушыларына алғыстан басқа айтарымыз жоқ дейді. Өмірән Өрбек, Жанат Айтедова, Нұржан Оразбеков, Алматы телеарнасы.